Қазақ халқының тарихындағы сот төрелігі Қазақ мемлекеттілігінің қалыптасу кезеңіне тамырын тереңге жайған. Билерге тиесілі сот билігінің Қазақ қоғамында ерекше маңызы бар. Бүгінде сот төрелігінің шешімі әділдіктің көрінісі іспетті. Сол себептен болар сол қызметкерлер халықтың ерекше ықыласына бөленген. Айта кетейік, Бұланды аудандық сотының ғимаратында тарих мұражайы ашылып, өңірдің сот жүйесі ардагерлерінің сот судьяларының құрметіне мемориалдық тақталар орнатылды. Бұланда аудандық сотының қабырғасы 1950 жылдары қаланған. Бүгінде онда 2 судья және 7 сот маманы қызмет істеуде. Іс-шараға отставкаға кеткен судьялар да келіп қатысты. Бұл мұражай ашу себебі көптен бері біз өзіміз алдымызға осындай мақсат қойған едік. Енді биыл ғана міне кірісіп осы жақын арада осы істедік біз. Мен облыс бойынша біз бірінші рет ашып отырмыз. Бірінші. Енді бұл мұражайдың мақсаты өмір деген ол бір орында тұрып атқан жоқ. 50 жылда аталарымыз айтады ғой, ел жаңарады деп. Сол мінекей мен өзім болсам осы Бұланды аудандық сотында 18 жыл жұмыс істеп кеттім. Қазір отставкада судья болып отырмын. Енді біздің артымыздағы ұрпақ көрсін, білсін, қандай жағдайда біз төрағалық атқарғанымызды соларға себеп болсын, сабақ болсын деп артымызда із қалсын деген жағдаймен осындай мінекей істі кірісіп, бүгін мінекей тұсаукесерін жасап отырмыз. Аудандық соттың маңында судья майдангерлерге Еслам Құрмашев пен Мақтай Шәріповке мемориалды тақта орнатылды. Еслам Ғазизұлы 1942 жылы Журавлевка ауылынан соғысқа шақырылды. Батырлық ерлігі үшін Еслам Құрмашев Қызыл Жұлдыз және көптеген медальмен марапатталған. Соғыстан кейін Көкшетау облысында судья және сот төрағасы қызметтерін абыроймен атқарды. Соттың тарихын зерттеу көп жылдан бері жүйелі түрде жасалып келе жатқан жұмыс. Біздің тарихымыз 100 жылдан асып кетті. Жуырда сот саласының тарихы туралы кітап шығардық. Ал майдангерлердің өмірбаянын зерттеу деген 20 жылға жуық уақыт алды. Бүгінгі таңда біздің облыста 31 майдангер судья болғаны белгілі. Олар туралы мен кітап шығардым. Музейлерге орналастырып жатырмыз олар туралы деректерді. Әр ауданда бүгінгідей мемориалдық тақта орнату іс-шарасы жүргізіліп жатыр. Майдангер судья, ұстаз әрі жауынгер болған Мақтай Шәріп 1944-72 жылдар Бұланды және Ерейментау аудандық сотының төрағасы қызметін атқарды. Шараға қатысқан майдангердің ұрпақтары ұйымдастырушыларға алғысын жеткізді. Бүгін ерекше күн. Бүгін Бұланды ауданында соттың анда үлкен мемориалдық тақта қойылып жатыр. Әкеміз сот ардагері, соғыс ардагері. Сондықтан біз өте ризамыз. Сот қызметкерлеріне осында үлкен жұмыс жасап, соңымыз басымды иіп, риза отырмыз. Енді бұл үлгі болсын кейінгі ұрпақтарға деп ойлаймын. Біз әкемізге ризамыз. Ол кісі бізге жан беріп, бізді өсіріп жеткізді. 8 бала өстік, 4 ұл 4 қыз болып. Соған рахмет дейміз. Бабамыз үлгерді, бәрімізді оқытып, ұлын ұяға, қыздық ұяға деген сияқты. Соған тәуба дейміз. Атаулы іс-шараға майдангер судьялардың туған туыстары мен балалары, сондай-ақ зиялы қауым өкілдері жиналды. Бұл жоба алдағы уақытта да жалғасын табады. Өйткені жуық арада барлық ауданда мемориалдық тақталар орнатылып, музейлер ашу жоспарда бар, дейді ұйымдастырушылар. Риза Гүлшаменова, Айнұр Қалиева, Көкше, ақпарат.